Ақтөбеде мұқтаж жандарға көмектесу белсенді жүргізіліп жатыр. Мемлекеттік қолдау түрлерін жауапты мекемелер көрсетсе, көп балалы және аз қамтылған отбасылар мен жалғыз басты жандарға волонтерлер қол ұшын береді. Тіпті кейбір еріктілер ұйымы қайырымдылық акциясына үлес қосқан ақтөбеліктердің көмегін жинап, мұқтаж адамдарға жеткізуді міндетіне алған. Біздің тілшілеріміз осындай игі іспен айналысатын бір топтың мүшелерімен кездесті. Анастасия Евсеева соңғы бір айдан бері сенбі, жексенбі күндерін волонтерлік қызметке арнап келеді. Тұрақты жұмысы болса да, демалыста мұқтаж жандарға көмек көрсетуден жалыққан емес. Әрі мұндай игі іспен студенттік шағында да айналысып, аз кем тәжірибе жинаған. Ал бұл жолғы науқанның жөні мүлде бөлек екенін айтады. Студент кезінден волонтер болып жұмыс істедім сол Ресейде. Сол қазір Ақтөбеде келіп тоже адамдарға көмектесіп, бұл екі ай ішінде мен ата, әжелерге көмек беріп, сол көрсетіп жүрміз. Қазір қиын жағдай ғой, сол үшін бәріміз бірге болу керекпіз. Анастасияның мүшелікке өткен еріктілер тобы әдетте жоғалған адамдарды іздеумен айналысады. Алайда қазіргі жағдайға орай қызметін өзгерткен. Қала аумағында жарияланған карантинге байланысты көмекке мұқтаж отбасылар мен қарттарға қамқорлық жасауды әдетке айналдырды. Бұл ретте тұрмысы нашар жандарға қолдау көрсетуді ұйғарған қарапайым ақтөбеліктерді тауып, олардың көмегін жеткізуді тұрақты жолға қойған. Топ құрамында қазір 60-тан астам адам бар. Мұқтаж жандар көп. Біз хабарландыру береміз. Егер көршілеріңіз болса, таныстарыңыз болса, жалғыз басты ата-әжелерді көрсеңіз, бізге хабарласыңыздар деп. Және де мен ойлайым, бұл хабарландыру жетпеген адамдар да бар. Сондықтан да қазіргі адамдарға айтқым келеді. Жан-жағына қарап жүрсін, бірге көмектесейік. Осындай қиын қыстау жағдайда бірге бір-бірімізге қолдау көрсетіп, аман-есен шығайық. Қазір төтенше жағдай режиміне орай құрылған облыстық волонтерлер штабы жұмыс істеп тұр. Негізінен көп балалы және аз қамтылған отбасылар мен жалғызбасты қарттарға баса көңіл бөлінеді. Бүгінге дейін 1500-ға жуық отбасына азық-түлік, ал 12000-нан астам адамға медициналық бетперде таратылған. Үй жағдайында ем қабылдап жатқан зейнеткерлерге дәрі-дәрмек те жеткізіліп, алғыстарын алған. Уже с 23 марта я не выходила. 23 наурыздан бері үйден шыққан емеспін. Содан бері тек банктен зейнетақымды алуға ғана бардым. Онда да кезекте тұрған адамдар арасында қашықтықты сақтап бір-бірімізден алшақ тұрдық. Ал қажетті азық-түлікті туыстарым немесе әлеуметтік қызметкерлер жеткізіп тұрады. Волонтерлер біз біргеміз акциясы аясында жұмыс істеп жатыр. Енді мұқтаж жандарға апта сайын көмек беру көзделген. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.